Мен Баширова Ғерке Мұратқызы, Евразиялық университетінің тарих факультетінің екінші курс магистрантымын. Жалпы тарих ол өте қызықты бағыттардың бірі болып табылады, өте қызықты ғылым саласы деп айтуға болады. Сондықтан да тарихқа деген қызығушылық және де тарихқа деген белгілі бір ұмтылыс ол әр адамда болады деп ойлаймын. Себебі әрбір адамның істеген ісі, әрбір адамның қазіргісі, болашағы ол өткенмен тығыз байланысты болып табылады. Ал өткеннің тікелей зерделейтін ол тарих саласы. Сондықтан да тарихты оқу ол өте қызықты. Ал тарихты Қазақстан Республикасының ең үздік университеттерінің бірінде оқу ол одан да қызықты деп кәміл сенімен айта аламын. Себебі бұндағы оқытушылар құрамы болатын болсын, профессорлар құрамы болатын болсын, әр қашанда магистранттарға толық деңгейде өздерінің білімдерін беруге тырысады және де толық деңгейде өздерінің ойларын, өздерінің белгілі бір таңдағы тарих саласындағы ішіндегі жанында түйіп жүрген ойларын айтқысы келіп, жеткізгісі келіп және біз соны болашақта ескерсек екен деген үміт білдіреді. Себебі біз жас зерттеушілер ретінде болашақтағы тарихтың белгілі бір кірпішін қалайтын адамдарымыз деп айтуға болады. Сондықтан да біздің алдағы мақсаттарымыз да биік және де зор. Менің диссертациялық тақырыбым ол 19-шы ғасырдың басынан 20-шы ғасырға дейін аралықты қамтиды. Яғни тіке бұған қарастыратын болсақ тікелей дін мәселесі және де бұл шіркеулер мен мешіттердің мәселесі болып табылады. Бұл тақырыптың актуалдығы, өзектілігі және қызықтылығы ол дін мәселесі, адамның діни наным сенімі ол әрқашанда қай ғасырда болмасын, қай кезеңде болмасын өте өзекті және де жан түршігетін дүниелердің бірі болып келген. Сондықтан да діни тақырыптардың өзектілігі ешқашанда сарқылмайды деп айтуға болады. Және де бұған қатысты өте көп материалдар бар. Ол материалдардың барлығы мұрағаттарда сақталынған. Сол мұрағаттармен жұмысты барынша жүргізіп жатырмыз. Ендігі тарапта осы жақсы бір диссертациялық жұмыс жазылып, бір ауқымды жұмыс болады деп ойлаймын. Әрбір мамандықтың өзіндік бір ерекшеліктері бар. Тарих мамандығының ерекшеліктері ол тікелей мұрағат қорларымен жұмыс істеу. Яғни сонау ғасырлар бойы сақталынған халықтың жады деп айтуға болады оның барлығында. Сол мұрағат қорларындағы құнды деректерді жинау арқылы тарихшы байиды. Ол расымен де шынында да бізге айтылып жатқан дүние, өзіміз соны көріп жүрген дүние болып табылады. Тарихшы үшін белгілі бір бақыт және де бір ізденісінің қанағаттануы ол бір жаңа деректердің тапқаны. Сондықтан да әрбір тарихшы үшін мұрағаттармен жұмыс өте маңызды болып табылады.